Suspendiya. Қазіргі уақытта қайсы райондарда су жетіспеу көп ұшырап жатыр? Яғни жекелі ме, қандай жерде? Біздер мұндағы біздер, біздер енді сол қарамасан түпкесі су министрлігі несінде коррупция мәселесі жоқ па мәселен? Таңыз бен сырқалар. Тағылар енді жаңағыдай көбісі ұрлық істейді да, енді былай біздер сұрамай соқпай барып түсіреміз жер мемлекеттікі болғаннан кейін. Ассалому алейкум баршаңызға. Халық тобы админі Хамзе Мусолаймен біргелікте. Халық тобы админі Саламатпен біргелікте. Халық бастан жетіскен су қожалығы министрлігіне біргелікте келдік. Бүгінгі келуіміздің себебі министрдің бірінші орынбасары Бақтияр ағамызбен ашық сөйлесу өткізген жақсы. Яғни суды үнемдеу, суды қалай пайдаланып отырып осы көшірмелерін. Қазіргі күнде білесіздер, шалыға ешқандай жерде рұқсат жоқ. Тек қана үш районға рұқсат бар. Яғни Тақтакөпір, Бозатау, Мойнақ районларына. Енді басқа районларда егіп жатыр ма, егіп жатқанда солардың алдын алып жатырсыз ба деген мақсатта. Салават. Ассалому алейкум баршаңызға. Құрметті қатысушылар, мен қазір су қожалығы министрлігіне келдік. Құдай қаласа ішке кіріп, ашық сөйлесу өткізбекшіміз. Өздеріңіз видеодағында көріп баға бересіздер. Ассалому алейкум Бақтияр аға. Біз блогер едік. Мұқшолай YouTube каналының бірақ Халық тобы каналының админі Саламат деген жігіт. Енді бір әзір міне егістік уақыты судың енді үнемдеу мақсатында қандай жұмыстар алып барып жатырсыз? Өзіңіз жақында бір кішкене қазақта жіберсеңіз үйреністі бірінші басынан. Олар енді мен енді Қазақстан Республикасы су қожалығы министрінің бірінші орынбасары болуыма өткен жылы январ айында су лауазымына тағайындалдым. Бұдан алдынан су тарау есептерін су қадағалау системасында көп жылдар тұрған істегенмен бұл агроинспекцияда сонымен қатар биылғы енді жыл несімен бар дейтін болсақ біздер енді биылғы жылыне судың басынан көп Жемайын су амбарында судың кем болуы себебі әр жылы біз декабр айында шөл жүзді бастайтын болсақ өткен жылы декабр айында баса алмады. Сонымен бірге біздер шөл жүзді февральдің 22-сінен Жемайын су сақтағышын ашылды. Февральдің 22-сінен бастап шөл жүзді жұмыстарын бастады. Бұл су қысының күні жоқарда мүрек су амбары бар, жерде мүрек грес бар. Су грестен шыққан қысының күні энергетика тарауына көп су талап етті білесіз. Өзен сам қысқаты суық болып тұрдым. Ол қоңсылық Тәжікстан Республикасында да сол грес істеп, соның суы біздерге келді, жиналды. Сол суменен біздер шор жуылдық жерлердің қалай десе халқымыздың ұйқаптал учаскелеріне бердік суды. Шор жуу жұмыстарын бәрін сол алып бардық. Енді бүгін күнгі айтатын болсақ, бірінші апрельден шор жуымыз бұл өсімдіктің өсу дәуірі дейміз, бұл вегетация. Дәуірі, вегетация дәуірінде ел жағына қарайтын болса, енді әзір республикамызда бұл бидайға су бердік, бидайға су арбалды, екі мәртебе. Әрине тақталамысыздар екі болды. Өзі тақталамыз екі болды. Енді тақталарына малды суға тиятты. Сонымен бір қатарда өткен жылы көп машқалылар болды су жетістігі. Айрым қаралың тарапынан, айрым фермерлер, диқан қожалық басшылары тарапынан салым айдандарына өз басымшылықпен су алу жағдайлары көп болды. Соның себебінен өзен сам қабанықтарына ең шеткі ауыр аймақтарға су жетуі қиын болды. Су жағдайлар десіп алып, биыл республика басшыларымыз сал егінін тек қана ең ауыр
Su düzümler az bize dedi bir yakta. Nerede suyun kanalı basayını var. Dolduğuna işte Fransa Ravaylandırma Agentleri tarifimizdeki su yerden derim dedi. Su başı adı teknik ekonomikal çıkarla seni vardı. Teoriyiz. Yok benim de Tigir kanalından Mustafa Kep varıp da bulup önce de adı Aziz Bank tarifinden adı verdiğimiz suları Mustafa Basla varıp da. Karıcık gibi Yeşmacık kanalına da kanalık yazın adı uzun süredir olan Hüseyin Kırtlı çakın arada. Sonunda Cumhurda no, son member katarda ne sağlığına ayın kurallarım su yiyip aytkan olmayı su ne yiyip atanlar var bu kurallarımızda aytadın olsa yani biz normatif boyunca ortaşa bir hektar sağlı maydanına 22.400 kub su kütüp deyip koyduk. Ne bizi bu hidromodülü, bizde de rayonlaştırılan hidromodülü nesine kıyırdı bizde bizimle. Yerde topraktan mekanikalık Kur'an'la da aynansıdı da. O 22.000'miz, ayıp kumla şekilen yerler var mı da, o yegvarı varan kettip almakın. Yekişi ya? Ama yekişi de kettip almakın. Köp su talep etler. Şekilen yerlerge yegilse. O şekil filtrasiya köp oladı. Sağlık su kaçırır mı? Nişinatı kaçırır mı? Sağlık su kança vakit durur? Yegizi suyu, yanda bu kaçırganda kemde 3-4 metre tuzun yağı canlayıp deyip kaşırıp yağladı. Bırak şimdi kurum şehirleri yani on, onda kaşırıp deyip ona suları yok. Doğuşun ilacı varsa yanda hep kanal üstünde de bozup yağıp para veriyordu. Çünkü o kaşırı veriyor ama şüphiydi. Çünkü o kolektörlerle tırsaya veriyordu. Bu sebep olan zam bozuluşun bir türlü olduğu Ben su bir hektar sağlığa mesela canlı sürekli oturup 22.400 kub metr keder değil mi? Tümün hesaplarında da. Olan yerin nesine bayrağı doğru mu? İçi bir yoksa kub metr. Yine sağlığın sorununa da bayrağı. Kesimsel sağlığı oladı. Aytep, bize bir adam ne? Lüks yedilerin de çizgiler. Lazer dediğin ne var? Bilmiyorum sen havanısı var. Lazer dediğin kuşlar var. Alanga dedi. Onlar da mayının başından başlar bilgileri. Yani olmasınlardan bir uzat kur bilgiler. O da 90 günlük bir adam hatırladı mı? 90 günlük bir gün bir sot var dedi ya, bu Gülistan dedi sot. O yerde o kimlik ne vardı? Yani olan bayağı bir toprak nesine kadar müddeti 90 gün bağlı için az işledi. Ama kalan neler 120-150 günlük neler sağlık. 150 günlük bir şey onu sağlık oldu. Bunda Жерма 22 мың төрт жүз жетпіс бір гектар жерде Сол бір гектар жерге кеткен салынды суға, неше гектар бидайды суғаруға болады, я болса күн жүрмейді дегенді. Егерде бұндай деп айтсақ, ең несі пақтан алайық та, пақтан. Сол 25 мың куб кетіп дейтін болсаңыз, 25 мың куб, біз пақта нормал бойынша 5-5,5 мың куб су беріледі. Сол бұндай қарағанда бір 5 гектар пақта суғаруға болады. 5 гектар. Пахта суға алу. 5 гектар пахта суға алу. 5 гектар да. Яқшы енді ол сол жылдың несінен қосайық дейді. Сол жылдың несін қосқанымызда да бәрібір қайтсе де бір 3-4 гектар неғылу болады. Пахта егуге болады. Оны салы былай айтқанда бірге бес орады 100 гектарға 500 гектар пахтаны суғаруға болады деген сөз. Ауа. 500 гектар жер пахта майдан суғаруға болады. Ямаса су айтып айтпасын не күнде де бас күнде де бұлар күнде өзі көп су талап етпейді міне бұл жерде мына көп райондарда байқасаңыз өзіңіз күнжіні ең бір жақсылап бір жердің шорын жуып алса күнжіні жақсылап бір жуады бір 3000 кубтен жуылады содан кейін сол күнжіні өзі сейілкілер бар әзір румынский сейілкілер бұрыннан сол алпыстық қарықта пақта қарықтай қылып алпыстық қарықта егеді күнде
сөйтіп ол неге тәрбиесін бергенде ол бүгінгі көбінше судыр культивациясы деп жаңағыдай бір төгін десе азғандай көбінше суспензия мен алып шығып жатырған фермерлерді көрдім мен суспензия қазіргі уақытта қайсы районларда су жетіспеу көп ұшырап жатыр яғни жетерлі ма қандай жерде біздер енді мына районға жетіспей жатыр деп мына районға не деп айта алмаймыз себебі біздер нәубетілеп беріп жатырмыз бәрін бұл су ешбір районға да жетіспейді бұны нәубетілеп береміз бізде жетпей қалған жерлер жоқ па деген жоқ жетпей біздер нәубетілеп береміз біз например әзір айтайық міне әзір ертең міне Шымбай районын айтайық бір несін аймағы несін әзір бір 10 күн болайын тұрыпты ар жағында Шымбайдың ар жағында Шақаман бар ауыр аймақ бұзатаудың қараөзектің құралпары негізгі қожалықтары бар ол жақта қарай беріп міне 10 күндей болды әзір беріп болғанбызға да суды енді бір жағында біздер осы суды алып келіп біздер әзір мына кегейлі районына беріп жатырмыз майжақ несі тәуежен дейміз сол жерден басып қойтып мен кеше майжаққа беріп алдық және бір апта дейін енді ол жерде 4 куб бердік бәрі енді ұйқаптау учаскелеріне әзір біздердің мақсатымыз не біздердің мақсатымыз әзір пахта су дейміз міне пахта су жиырмаларына басталады біздерде апрельде содан алдын біздер ұйқаптау учаскелерінің бәріне суды неғылуымыз керек ауа беріп болуымыз керек ұйқаптау учаскелерінің суды беріп болуымыз керек содан кейін пахта суға қабаттастырмай беруіміз керек сол үшін міне өткенде өзі бидай суды болдық енді әзір тек қана сол адамдардың ұйқаптау учаскелері кейіннен міне фермерлеріміз тарапынан сол мәш егетін оны гүнжі егетін нелерге берді қазір бұл техник культураларға бұл майлы егінерге берді енді және бір зат әзір және сол шоржуы неге беріп жатырмыз қазір міне жаңағы гүлкарам дейді гүлкарам дейді сондай нелерді егіннің түрлерін нелерін сол фермерлерге жеткіру бойынша да әзір жұмыстар кетіп жатыр жаңа гүнжі ғой дедік қой енді оған аз су талап ететін өнім гүнжіні де экспорт қылып отырған бар қанша уақыттан бері сонымен шұғылданатын бір фермер қожалығы диқан фермер қожалығы одан бір жыл екі жыл бұрын сол ағамның былайша тәубе кешкенде айтатын жерлерін жетерлі жылына $5000 россияға мен $5000 экспорт істеймін дейді гүнжіден енді мына салық иелерге де айтарым да сол енді оларға істеуге болады сондай шартнама мәселен қымбат россияға істеуіне болады басқа да мемлекеттер сол гүнжіде талап ұсыныстар көп $5000 университетінде одан кейін енді мен суды үнемдеу деп жатырмын ғой бұдан кеше май айында мына тақтығұбыр районының әкімінің бастамасымен одан кейін сол менің министрлік кеңесінің бастығының бастамасымен жоғары кеңестің бастамасымен районға сол тақтығұбырге барып көрдік сонда көргенімізде енді суды қалай пайдаланып жатырды диқан фермерлер не істеп жатырды қайтар жерлеріне қалай болып жатырды соны көргенімізде пахтасызға көп енді ол жерде пахтасыз көрдік тамшылатып суғарып жатырды әрбір қарыққа жаңағыдай шлангіні жіберіп уақыт уақытымен одан кейін суды үнемдеу мақсатында қыстың күні жинаған суды жаңағыдай өздерінің сақтап қоятұғын нелері бар сол не барады енді көп районда мына судың сағасында отырған жаңағы сіз айтып отырған амдара районы ерімен ол жақтар енді жаңағыдай көбісі ұрлық істейді да енді былай біздер сораны соқпай барып түсіреміз жер мемлекеттікі болғаннан кейін енді көреміз керек қой қалай пайдаланып жатыр бұлар сағасында отырған райондағы адам ішу керек оларға пайдалану керек олар міне фермерлер ертең олардан планы бар планын орындамаса ертең мойнына қарыздарын түсіреді дегендей суды қатты жақсы үйренуге жатырды одан кейін судың қатты қадірін біледі ғой сол бағана сіз айтқандай алыс райондар суғарып жатыр жаңағыдай тамшылатып суғарып жатыр ол бір одан кейін енді тақтығұбыр районында қатты бір сол істі жолға қойған екен барлық жерде помидор егіп жатырды жаңағыдай қитақ жерлерге ертең оны пайдаланып базарға апарып шығып жатса томат болады басқа болады халқымыздың дастарханына одан кейін ертең қыстың күні жемеген десе сәл өнім алады деген
көп. Суды тек қана өздері пайдаланып, тек қана айтарын салалардан көбісі өздері алады да, бірақ сол арасында 3-4 адам байиды. Енді сол қарапасан республикасы су министрлігі ішінде коррупция мәселесі жоқ па? Мәселен, таныс білістікқалар, шағын бар еді, жер неғып жіберейін, суға жіберейін деген. Бізде енді коррупция мәселесі қалады. Коррупция мәселесі деп енді дұрыс айтасыз. Бұл таныс білістік. Таныс білістік, яғни бір адам болғаннан кейін адам болған жерде бәрі зат болады. Бәрі қарым қатынастан болады, бәрі зат болады. Бірақ біздер енді бәрібір сол нені әзір любой нені алайық, су болғаннан кейін бұл судан пайдаланғаннан кейін бәрі де сол айтады. Әдет, су қожалығының өзі жерде отырып дейді, өздері жер бар дейді. Бірақ біздер, егер де біздердің сондай қызметкерлеріміз, мен ойлаймын бәрінің басына да тиеді. Себебі біздер міне су қоймасы міне неше ирригация бөлімінің бастығы жұмыстан шығып жатыр. Неше бұлар үстіне жинай істер қозғалып жатыр прокуратураның да. Сосын есі дүйіп адам, есі не адам болған араласпайды оған. Біздерде ондай жағдай, егер де сондай жағдай болатын болса, біз оны шашып қоймаймыз. Біздерде ондай адаммен қоштасамыз. Себебі бұл егер өздеріміз таза болмаса, өздерімізде бір не дейді, міне система тазарашник болмаса, біз ол кездері жұмыс істей алмай қаламыз. Халыққа барып, біз халыққа барып ашықтан ашық айтуымыз керек. Себебі халық тәрезге қойып отыр бәрін. Ол бір жерде біреу коррупцияға жол қойса, бірінші болып біздерде халық. Бұл бәрі зат айнаға түскенде көріп тұрды. Сол үшін оны біреу бір зат істеп не болса, егер сразу ол қабат келеді ол. Ол органдарға да келеді, біздерге де келеді. Сол үшін мен ойлаймын, бұндай затқа біздер біріншіден жолап қоймаймыз. Ондай нені әзір сұмынан еңгесі әзір сезон басланып алды. Егер де ондай сұндай нелерді жол қойған деп алдым болса, біздер оны неге қыламыз біздер. Тиісті тәртіпте шара қолданамыз. Шарасын көреміз біздер. Бірақ енді дұрыс айтты, себебі дым әзір бұл бір жағынан қарасақ базардағы әзір күріштің ғана несі қымбатып кеткен. Содан кейін бұл адамдарда әзір қана үйқапталы учаскелерінде негізі құбылар өңірді неғып кеткен, егіп кеткен да. Оны айтатын болсақ, тек қана бұл су қойдағы емес, айтайық үйқапталы учаскелеріне. Бүйерде судан пайдалану артында нызам бар да. Сол нызамның 53 статьясында көрсетіп қойды. Пұқараларға, мемлекеттік бақларға, үйқапталы учаскелерге, сол жерлерге суды жеткізуді мұқтаждықтарды қаралатып өзі басқару ұйымдарына жүктеді. 53 статьясында. Бұны біздер енді барлық неге айтып жүрміз, бұны мәкен құқырлар жиындары, ауыл құқырлар жиындары басшылар жақсы түсіну керек, білу алып керек. Себебі көп нелерде сондай болып жатыр, үйқаптау учаскелерін өз балалықпен тастап қойып жатыр. Бізде санаулы шекленген мұндарда әр районда өзіндік неміз бар. Адамдарымыз бар. Район ирригациясында бізде енді 20-дан 25-30 адамдай не бар ирригацияда бізде. Сушыларымыз бар. Кейін одан жоқасында ирригация тізімінде басқармасы дейміз, кетіп алады дейміз. Ол жерде де линейный магистральдық каналдарда жүктелген адамдарымыз бар. Сол каналдан суды бақылап жүреді ол. Ауа, бақылап жүретін канал негізінде бақылап жүреді да. Ол система біздер дегеннен айтып отырғанда, бірақ енді егер де бұл жаңа заттар массовый характерге ие болған уақытта оны біздің су қожалығы нелердің физический бөлінесін жетпей қалады. Бірақ біздер енді оны ешкімге бір физический қолдан деп отырған жоқпыз ғой. Біздерге главный сол уақытта жеткізіп, сол уақытта біз тиісті органдарға білдірісін беріп тұрсақ, сол кездері біздерде бірігіп сол прокуратура дейік, МВД, агроинспекция органдарымен бірігіп жүруде жеңіл болады уақытында. Егер де уақытында айтпаса, ол қиын бола береді. Сол үшін біздер бірінші болып сұраймыз, сен сол жағдай анықталған кезде неге сен бірінші болып сол хабарды біздер естиміз. Егер басқа неден келетін болса да маған
Не үшін сен айыптарсан кейін біздер сөзі немен су позиция дау. Сол үшін суды ашып берсе де бір жақтан. Бірі өз башпақты не қызды да біздер бәрі су қожалғы бүйерде жоқ береді. Су қожалғы біздер ой жоқ кешік мойынсын алмайды. Себебі бәрі сүйерде үнені біздер бірінші ол біліміз керек деп ойлайды. Енді балтырлары сүйу деген мекеме болады, яғни фермерлердің шартнамасы бойынша. Суға төлеп, сүйісуді жеткізіп береді. Олардың да біраз қате кемшіліктерін көрдік. Егін егіліп кеткен, судың ақшасы төленбеген, күзде аламыз ғой дейді, ақша бермей жатырмыз дейді. Міне, әзір сол бойынша шартнамалар қалай болады фермер? Әзір, дұрыс айттыңыз, өткен жылы президентіміздің 145 саны қарар қабыл етілді 1 март 2022 жылы 1 мартта. Сол қара чекарында біздерде республика бойынша су қожалығы министрлігінің тізіміне арнаулы бөлімдер, әр районда арнаулы бөлімдер су қожалығы бойынша қарар қабыл етілді. Сөйтіп туырдан туыры фермерлермен, диқан қожалық, ауыл қожалық компаниялармен шартнама түзу бойынша біздерді негізді. Шартнама дұрыс бастады бізде. Шартнамаларда өз типовой өткен әділдікмен өткен шартнамалар бұны әр районда өзі әділдік бөлімінен өтеді регистрациядан. Әр бір районда сонымен біздер тікелей бұрын егерде сол айтқан жаңағы алдыңғы тізім бойынша сүйеу деген шөлкем сол сүйеудің біздер шекарасына суды беріп ар жағына біз су біздерде жұмысымыз жоқ дейтін болса енді біздер сол нені ұзайды жауапкершілік нені ұзайды фермердің шекарасына дейін біздер су жеткізіп беруіміз керек. Фермер қожалықтың шекарасына біздер су жеткізіп береміз қазір тоғыздан туыры біздер ортада енді бұрынғы сүйеу деген мекеме болмайды. Тоғыздан туыры сүйеу енді су қожалығы өткен жылы бұл мен енді мақтанып айтсам болады өткен жыл сол сүйеулардың несінде алдыңғы жылғы есабат бойынша олар берген несінде 600 миллион кубтай суға не берген болса есабат болған. Біздер міне өткен жылғы несі бойынша біздер 2 миллиард 400 миллиондай әзір негізінде есабат берді салыққа. Бұл деген біздер кемінде 60 миллиард сонда бюджетке пұл түсірдік біздер 60 миллиардтан артығырақ. Енді алдыңғы нелерде сол сүйеулардың ісінде бұндай не жоқ еді. Енді тура өздерінің ақшасын өздері алмай жүрді ғой. Алла бұл сол неден келеді мен сол простойменмен сол не бойынша міне есабат бұл налогқа берілген зат. Бұл ешқандай өзгермейден бір нөлтір берілді ма сол сумма кетеді. Біз енді бұл тізімді біздерде әзір енді сол тізім міне өткен жылдан бері сол тәртіпті орнатып келдік. Міне әзір құдайға шүкір мен системада істеп келдім ма бұрындары бір айырым фермерлерді айырым үйлеріне жегешке тастау жағдай көп болатын еді. Жегешке егер қалас болса сондай жағдайларым болды. Баяғы бір 2018 жылдары сусыздық болып жатыр сондай. Енді мен бір районды айтпаймын, сондай не болды. Сентябрь айында жаңағы районға бір 4 куб су берсек, соны бір 4 фермер алған, біреуі болса сол нені легесіне кетіріп отырғанда. Сондай заман жазда жазмен 2018 қатты қиналдық. Бәрі сүне қылды. Бұл адам қалай бұл адам легешке суын ауысқан суын легешке тастап қояды деп отырғанда. Қасындағы фермер бар, ар жағында халық бар. Неге осыған сондай не болды? Бәрі қандай болғанда да міне әзір сол салық тізімі орнатылды әзір өткен жылы 40 сом болатын болса бір куб су. Биыл міне 45 сом салық. Бұл әзір бұрынары сол есап кітап жұмыстары фермермен ортасында есап кітап жұмыстары бір су сонда ешқандай бір астында бір салық есап болмағаннан кейін есап кітап жұмыстары сондай өз баласымен алып барылатын болса әзір әрбір құжет бұл жауапкершілік әрбір есапласқанда әрбір куб су
фермерлердің өздері есептесатын болды әзір да. Бұл финансовый механизм бір жағына ендірілді, бұл есепат керек. Себебі бұл бәрібір қандай болғанда бұл бюджетке түседі бұл. Бұл қарқынымызға түседі бұл. Біздер енді өздерімізді айтатын болсақ, бұқаралар біздер үйімізге суға төлеп отырмыз. 1900 сом төлейміз, тұр ма? Водопроводтан 1900 сом төлейміз. Бір курс үшін төлейміз. Біздер әрқайсымыз үйлерімізге өздерімізді үшеп жүріп қойдық. Фермерлерге де біздер соны шақырып фермерлерге де түсіндіріп жатырмыз қазір да. Сол фермерлердің сағасына егер де қазіргі сол налогтық лимитке келсе, фермерлер сол өзінің несіне сағаларын жақсылап өздері сол затворларын жақсылап сөйтіп несіне сағасына сүйерге гидрофор үстіне бетонның үйіне қойып не қылса біздер қанекеден жәрдем береді ол жағынан да егер де соған қойдырса я болмаса біздерге сол райондағы су қожалығына заказ жайып жіберсе біздер соның несін сметасын шығарып міне мынандай пұл болады дейміз сөйтіп өздерімізді орнатып береміз егер сол зат істесе онда бетон салмалы бетон салма кішкентай ол жерде судың несі бір неде деңгейде болу керек ол жерде судың есеп санағыз деу үшін сөйтіп сол жерде рейка қойылады біздер суды өткізген судың несін өлшеп сол жерде неше куб алатынын біздер есептеп береміз сонда ол енді бұндай қылып айтқанда нормативтен емес бұл жемеген самсасына төлемейді деген сөз да бұл бір екіншісі кейіннен сол есепланған су неден 30% шегірме бар 70%-ын төлейді мәселен әзір міне айтайық 45 сом болатын болса 45 сомның 70%-ын төлейді да сонда бізде бір 30 сом шамасы сондай болады да енді сол үшін бұл ана шығарған несін бір қаражетін шығарып сол жерде сол нелердің бәрін жақсылап істесе ол сол жылдың өзінде жауып кетеді айтайық сондай фермерлеріміз бар 1 миллион куб су лимит алып отырған фермерлер 1 миллион куб су деген бұл 45 миллион сом деген ал егер де ол сол лимитін үнемдеп алған суын есепласып біздермен неғып берсе біздер ол кездері ол менің отчетімді сол алған суын береді болмаса біздерде енді оны алып тұрған кездері ол суды одан біздер нормативпен алуға мәжбүрміз гидромодуль несімен бұл айтайық жаңағы тақтаға 5 мың 5,5 мың куб кетеді дейміз шалға жаңағыдай 24 мың кетеді дейміз сондай немен алуға мәжбүр боламыз да сол үшін фермерлерімізге шақырып қала беріп сол заттарды істесе мемлекет тарапынан бұл не бар жеңілдік бар 70% төлейді налогты рахмет сізге сол халықтың үшін мен түсініп берген үшін енді бағана айтқандай сол 1 гектар салығы 5 гектар пақта егу яғни 100 гектар салығы 500 гектар пақта егу 500 гектар пақта егсек қаншама жұмыс орны болады қаншама жұмыс орны болады жұмыс орны болады ертең оның несін пақтасы келген ақтан оған дәрамат болады оған дәрамат өйткеннен бастап жаңағы ертең ол тағы бар басқасы бар мен сол фермерлерді басқаларды өнімге шақырып қаламын егер де болмаса сол алыс аймақ бағанағы айтылғандай мойнақ районы тақтакөпір районы бозатау районына барып келсе болады енді сол уақытында сол жетіп барған болады заңды бұзбай сол жақтарға барып келсе болады оны енді қазір біздерме тақтакөпір районы шекарасында суд көбейтіп жатыр қазір қысқа мүддетте сол бәрібір қандай болғанда біз запас неғылуымыз керек мысалы күріш өнімдері керек бұл оны ешкім іңкәр ете алмайды бұл азығы болып қалыпсыз деген бірақ соған қарамастан біз ол жақта халқымызды ойлауымыз керек бәрібір қандай болғанда әзір біз бұл жеңіл қарасақ болмайды біз су көбейіп жатыр деп себебі түйемойындағы су 2,5 миллиард куб су бар 2,5 миллиардқа жерге жетпес ал біздерге түйемойын толу үшін 6 миллиардтай объем керек сол үшін ертең алдымызда пақта келіп тұр егер де бәр жерде сондай
көзін жұмып бәрі сал жеп келетін болса, осы сағадағылардың бәрі егеді, жақта біз аяққа қалыпқа су жеткізіп бере алмаймыз. Бұл жерде тақтада қараусыз қалады. Адамдар мен биылғы жылмен көп картош кептіріп алып келіпжатырге бақ кептіріп алып жатыр. Олардың бәрі де сусыз қалып бәрі қурап налып болады. Жаңа айтқанымыздай санаулы бір адамдар баюы мүмкін мысалға, бірақ қалған халқымыз аш отырады. Біз халқымызға не керек? Ұйқаптау учаскелерінде айтайық, сол кішкентай ұйқаптау учаскелерінде халқымыз сол сусыны қалай бейімдескен. Айтайық, міне сол бір бердік шор жолға, жерден шор жол алды, жүгерілерін егіп алды. Жүгерілерін. Енді соған тәжірибесіне қарап тұр, жүгерілерін ертең алса, өзінің күні сол жүгері дәремат болады. Ашы малына шөп болады. Ашы жүгерісін алып тұр, ол ауылдағылар деген өзен сон ауылдан шыққан білеміз бұл. Например, сол үй әпкесіне базарға апарады, бір қап жүгерісін сатса, сол азық болады базарда. Азық болады үйіне. Қалған пұлын келін кетін той садақасына жұмсайды. Бәрінің көріп отыр. Мас еткен нелерден бар, ағайын енді бар, күн жеткенен бар, соққыстың күні бар. Күн жүнінде бір спортивный сумкамен алып барып, мен ағайынмен қаражүректерін деп Шымбайда базарына апарып, 30 кило күн жүн апарып сатады, одан көбін сатпайды. Сол базар апарып сатады, сөйтіп соған барып үйінде продуктілерін алып, және қалған үйіндегі басқа несіне алып қайтады. Енді сусызлық болса, жаңағыдай басқа аналарға не болады? Мәселен, мен сол салалардың ол 2020-да карантиннің уақыты шыға алмайды. Жиырма бірден бастап, жиырма бірден бастап көрдім, көзіммен көрдім, салалар. Бағаны сізге айттым ғой, таныспесе жоқ па деген. Енді мүмкін бар шығар ғой енді. Су қожалығына айтып жүрміз сол ғой. Басқа да лауазымды шахтаға бір таныспесе неғана еді. Жүктер салаларды беріп отырды. Оның арқасында мына жаңа біз айтып отырған Мойнақ районына су жетіп бармады. Мойнақ районына 2021-де халық наразы болды. Мал ішетін суымыз жоқ дейді. Мал ішетін. Тобықты соларға мында жалмашып қиналды. Қиналған менің қолыма не керек су апарып бере алмаймын ғой. Дұрыс. Мына жақта мына не алып былайша түсіндіргенде бір бақашық су болатын болса ол адамға жеткеруге болады сол. Егер жаңағы егер бірінші отырып үйренішсем 300 грамм ішу мүмкін, 200 грамм су ішу мүмкін, болмаса негізінде көп жеп ішіп қалуы мүмкін. Ол көп бес адамға жете алмай қалады кейін. Солай айтатынды иә. Бүгін сол жақта сонша наразылық болды Мойнақ районында. Халық деген наразы болып жасыратын жоқ, жол жылтыстап жүрді. Сосын жаңағы малына қитар жер былай тұрсын малдардың ішуге неліп жатыр дейді өздерінің әйелдерін ішіп жатырмыз кран осы сол айтатын басқалардың сол су бермеуге шақырамыз ертең құда қалесе сол алдында тақтықұдық районына барған жаңағы нені салыстырмалы түрде бір үйдеу арасына қойып беремін тамшылап суғарып атқандарын сізге де рахмет жұмыстарыңызға табыс шаршамаңыздар сәулетке кешіп қымбатты уақытыңызды бөліп біздер сол министрліктің атына айтайын біздер ашықпыз қандай сұрау болсын қандай біздер ешқандай жауап беруден жауапкершіліктен қашпаймыз ешқашан сол үшін сол проблемаларды күнделікті күнде шешіп барсақ сол кезде біздер халықтың тұрмысын жеңілдетуге болады. Егер де сол зат сондай қойып тұрсақ районнан проблема шығатын болса біз райондағы не біздер сол критерий райондағы басшы істемейатыр деген сөз. Егер де районнан наразылық біздерге көп шығып тұрған болса сол район басшы істемейді. Сол районның басшысы телефон алмаса біздер сол нені қатты сынға салып мен өзім жаман көремін біреуін телефон алмай қалған біреу мұражайшылар көп шықты бірақ бәрін шешу керек. Сен суың жоқ болса да бір дүние тауып айтсайшы суың жоқ деп қашан беретінді ай қашан келетінді ай түсіндіріп ай біздің халық түсінеді ғой деймін да ол құрдан құр яғни телефонды өшіріп тастап қашып жүрген болмайды біз сондай нелердің бәрінен ондай қашып жүрсе олар
Сіздерден жоқар жаққа шығып, айтады, сол жақтар қашып кетті. Ол жақтың жері керек жоқ, сол үшін бізге тарифтарымыз барлық қала тұрғындары халық деген тарифтар. Рахмет, жақсы. Сау болыңыз. Болады.